Қазагро ұлттық холдингі орақ науқан қарсаңда республика шаруашылықтармен агроқұрылымдарының машина паркіні жаңартуға 30 миллиард теңгеден астам қаржы бөліп отыр. Бүгінде компанияға келіп түскен өтінімдер қаралып, нәтижесінде 3,5 мыңнан астам асық жинау техникасы қаржылық лизинг шарттары бойынша берілетін болды. Бұл туралы бүгін Қазагро ұлттық холдингі басқарма төрағасының орынбасары Қайрат Айтуғанов мәлімдеді. Осыған орай Қазагро қаржы компаниясы 2014 бағдарламасын жасады. Яғни ауылдықтар асық жинау техникасын жеңілдетілген шарттар бойынша алады. Шаруа қожалықта осындай кәсіпкерлерде қаражат болмаса, міне науқан басталып жатыр, бір айдың ішінде басталады. Комбайны болмаса, ол қаражат төлемей, комбайнды алып, осы өнімді орып алғасын, ол 10% төлейді. Енді қарап отырыңыз, ол 19,5 мың теңге болса, миллион теңге болса бір комбайн, осы Қазақстанда шығарған, ол төлейді осы жылдың аяғында 10%, ол 1 миллион 950 теңге.